Алматылық студент Талант Жүсіпов өз достарымен бірігіп, табыс көзі әрі қазақы мәдениеттің жолын жалғар бизнес жоспарын жасады. Онда ол ғаламтор арқылы ауылдағы мал бордақлаушымен қала адамдарын тікелей байланыстыратын алтын көпір болмақ. Яғни арнайы сайт ашылады, онда шаруа сататын малының суретін салып, жасын толық мінездемесін жазады. Ал қала тұрғыны кез келген тұтынушы соғымын сол жерден таңдап, ақысына қаласа тірідей, қаласа адал бауыздатып үйіне алдырта алады. Біріншіден бұл ұлттық проект деп санаймыз, ұлттық жоба. Бұл қазақ халқының мәдениетін осылай жалғастырып, оны үзбеудің. Бұдан біз үлкен ақша күтеміз деп ойламаймыз. Егер де біз бірінші жыл барлығы тегін болады, біз бұдан бірінші жыл пайда көреміз деп ойлаймыз. Екінші жыл аудитория жиналғандықтан, адамдар көп кіргендіктен біз реклама беріп ақша табуға болады. Ал Алматы іргесіндегі шаруа қожалығының қожайындары болса, бастама заманауи сұранысқа сай. Іске қосылса, қара базарда сандалмай, тұтынушы да, ұсынушы да уақытын, шығынын үнемдейтінеді деген пікірде. Мал шаруашылығының қожайыны Қуат Сыдықов, қазірдің өзінде малды тірдей сатып алатын адам, бір келі етті базардағы бағадан 15-20% арзан алады деп отыр. Мал бағып, саудалаудағы қазіргі әдісте шаруалар базардағы тұрған көрінгенге жем болуда деп есептейді. Кейде қолың тимей қалады. Кейде машина болмай қалады, кейде ол жаққа келсеңіз орын болмай қалады, ол жаққа келсеңіз бүткіл қағазы құжаты көп болып кетеді оны жинайтын. Кейде соны алғаннан кешігіп қаламыз. Ол жаққа келсең өңшей делдал көп болып кетеді малды алатын. Оның көңілінде бағаны айтпайды, төмен баға айтады. 10 жылдан астам уақыттан бері мал шаруашылығын кәсіпке айналдырған Сыдықовтар қалалықтар мен шаруаларды еттік мал үшін ғана емес, асыл тұқымды мал іздестіруде Қазақстан бойынша ортақ байланыс жүйесін осы бастамаға қосып жіберсе деген ұсыныс айтады. Мал іздегенде тек қана соғымыз демейді, тазаған жылқы іздейді, бәйге қосатын ат іздейді, көкпардың атын іздейді. Соны іздегенде елдер бүкіл Қазақстан шарлап кетеді. Басқа жақтарға барып, жылқы қарап, ал жаңағындай сайтқа салып қойса, елдер жаңа өзінің категориясымен қарайды, бәйгінің аты, көкпардың аты сонымен іздеп, суреттерін қарап, жаңа тапқан өте қолайлы деп ойлаймын. Тура қазір ораза уақыты болғандықтан ба, еттің бағасы әдеттегіден 100-150 теңгеге қымбаттаған. Қарапайым халықтың қолын арзан әрі сапалы етке жеткіземіз деген азаматтар бизнес жоспарын жасамас бұрын зерттеу жүргізіп, Қазақстан бойынша жыл санап етке деген сұраныстың артып келе жатқанына көз жеткізіпті. Ал алматылықтар етті қалай жейді? Егер де жоғарыда айтылғандай сайт ашылса, қолданады ма екен? Оны тұрғындардың өздерінен сұрап көрген едік. Әрине, үйге әкеп берсе ыңғайлы, егер ет арзан әрі ескірмеген болса. Ал шаруамен қарапайым халықты тікелей байланыстыруды көздейміз деген азаматтардың арнайы жобасы алдағы күзде іске қосылмақ. Сатып алушыға малды алдын ала көрсетумен жеткізу тағы басқа қызметтер бірінші Алматыда көрсетілетін болады.